Қайырлы кеш, құрметті телекөрермен, Ақжайық арнасында Сыр толғау бағдарламасы. Студияда жүргізуші Шерипа Жұмабайқызы. Хабарымыздың бүгінгі қонағы Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, ерен еңбегі медалінің иегері, Алматы мемлекеттік қуыршақ театрының белді актрисасы Гүлжамиля Ильясова. Апа, студиямызға Ақжайық өңіріне қош келдіңіз. Қош көрдім. Бұл өңірімізге келіп жатқандағы бірінші сапарыңыз емес, білуімізше. Жоқ, әрине, мен бұл өңірге келіп жатқан бірінші сапарым емес. Біріншіден осы Ақжайық батыс өңіріне келін ретінде сәлем салғым келеді. Армысыздар, үлкен буындар, балалар, сіздерге мен басын дейіп сәлем жасаймын. Апа, өзіңіз қай жақтың тумасысыз? Мен өзім қазір енді Ақмола облысы, сол Көкше жағынан, Бурабайдың түбінен, сол өзім туған жағым сол жақта. Жақсы. Білеміз, осы өңірімізге Алматы мемлекеттік қуыршақ театры келіп жатыр, жұрттың көңілінен шығып жатыр деп қазір пікірлерді қалдырып жатыр, оқып жатырмыз. Осы жаққа сондай сапармен келіп жатырсыздар, иә? Иә, осы жаққа сапармен келдік. Мына қазір рухани жаңғыру деп, мысалы, елбасының қойып жатқан жаңағы талаптары менен әр жерлерді аралап, жаңағы біздер осы кішкентай көрермендерді және де үлкен көрермендерді сондай қуанышқа бөлеп, қазір біздер осы іс-сапармен осы Батыс Қазақстан облысына келіп, жаңа ауылды аралап, жаңа қазір көп келмей кеткен, көп бара алмай жатыр, мысалы, әртістердің көбі. Сол көрермендерді бір қуантып, осы жаққа біз сапармен келдік. Гүлжамиля апа, қуыршақ театры деп жатырмыз. Театр дегенді жалпы көрермен біледі. Бірақ қуыршақ театр дегенді біреу білсе, біреу білмейді. Сондықтан қуыршақ театры туралы айта отырсаңыз, өзіңіз қызмет жасап жүрген, қазір зейнетке шықсаңыз да, әлі күнге дейін сол жерде аға буын болып, ақылыңызды айтып, жас толқынға әлі де сол жерде жемісті еңбек етіп жүрген қызметкер екенсіз. Жалпы алдымен осы қуыршақ театр туралы айта отыр. Қуыршақ театры қандай театр? Кейін өзіңіз қызмет жасап жүрген театрдың тарихына, жетістіктеріне тоқталып отырсаңыз. Қуыршақ театры деген бұл енді біздің көп адамдар ойлайды, енді кішкентай балалардың ғана театры деп. Бұл біздің қуыршақ театрына биыл 83 жыл болады. Мемлекеттік қуыршақ театры Алматы қаласында орналасқан. Бұл театрдың кішкентай жас көрерменге беретін жаңағы бағыты өте зор. Балаларды жаңа кішкентай кезінен осы театрға бірінші баулайтын ол қуыршақ театры. Қуыршақ театрын көріп өскен бала, ертең есейгеннен кейін олар жаңағы театрлардың бәріне баратын болады бала. Рухани байлықпенен, жаңа көп өздеріне тәлім тәрбие алады. Біздер көшеде жүріп тұруды да үйретеміз балаларға. Жаңағы балаларға қандай тағам тану сабақтарында үйретеміз. Және балаларға өзіміздің халық ертегілерінде көрсетеміз. Балалар бізбен бірге билейді, ойнайды. Ал енді осы театрға келіп, жаңағы балалар алғаш рет келгенде қорқып келсе, бізден кетпейміз деп жылап кетеді балалар. Өйткені кішкентай бізде жаңағы арбасымен сүйреп алып келеді кішкентай балаларды. Енді 2-ден бастап айтайын, енді 2-ден тіпті төмен балалар да келеді. Әлі омырау еміп жүрген балалар келіп отырады. Мамаларының қолдарында, аналарының қолдарында. Ал енді 2-ден аяғы шыққан балалар жаңағы өздері келіп, жаңағы кетпейміз деп, біздің жаңағы қуыршақ қойылған қоймаларымызда келіп қарап, әртістерді келіп ұстап қарап, жаңағы өздерінің қуаныштарын бізге көрсетіп жатады. Әрбір өзі бала келгенде не кәмпитін, не бір ойыншықтарын бізге сол сахнада соны сыйлап кетеді. Өздерінің ризашылықтарын білдіріп, біз соған өте қуанамыз. Ал енді қуыршақ театры тек қана балаларға ғана арналған емес, бізде үлкендерге де арналған қойылымдар бар. Мысалы, айта кетсек, Шыңғыс Айтматовтың ана жер анасы қуыршақ тілінде сөйлейді. Қуыршақ тілінде жаңағы отырған көрермендерді жылатады. Өте бір тамаша қойылым. Одан кейін жаңағы Антон Зайцевтің ана жүрегі деген қойылым. Ол қойылымды алатын болсақ, ол жаңағы
мына балалардың 13, 14, 15 жастағы балаларға арналған қойылым. Қазіргі балалардың неше түрлі ағымға түсіп кетіп жатқан балалар бар. Неше түрлі жаңағы теріс жолдармен жүріп кетіп жатқан балалар бар. Сол балалардың жаңа сана сезімдерін ояту үшін, жаңағы балалар осындай жолға кетіп қалмасын, аналарын сыйласын деген ананың жүрегінен шыққан, ақ тілегімен шыққан қойылым, жаңағы бізге келген жаңағы бүлдіршіндер қойылымды көріп отырып, жылап отырады. Одан кейін қойылым біткеннен кейін үйлеріне барып аналарынан кешірім сұрап атқан мысалы балалар бар. Өзіміздің актрисамыздың баласы үйіне барғанда мамасын құшақтап жылап, мама мені кешірсін, мен сені көп түсінбей жүрген екенмін деп, жаңағы өзі бала өзі анасы жаңағы рөлде ойнайды, ананың рөлін. Сол баласы жылап тұрып мамасына айтқан ғой, кешірші мама, маматайым, мен сізді көп түсіне бермейді екенмін, мына қойылым менің көзімді ашты деп. Сондай өте бір ерекше қойылым. Өзімді уже айтып отырып көзіме жас толып отыр, өйткені әр қойылым бізде жүрек тебірентетін қойылымдар көп бізде. Үлкен жаңағы осы мына ана жер анада үлкен аналарымыз, аталарымыз келіп сахнада жылап отырғанда, көрермен залында біздер өзіміз сахнада өзімізді ұстай алмай қалып, әртістер енді жаңа бірге жылап жатыр. Тамаша қойылым. Жаңағы Тахауи Ақтановтың 95 жылдығына арналған фестивальге қатысып, Балауса фестиваліне. Ол фестивальде де өте жоғары жаңағы жюрилардың бағасын алды. Соның ішіндегі Алиманның рөлін сомдаған біздің театрдың жас актрисасы, осы бір жылда болмай театрда істегеніне, үздік дебют жаңағы рөлімен өзін көрермендерді де жаңағы жюри мүшесінде таңғалдырып, үздік дебют деген марапат алды. Міне сол сияқты біздің театрымызды басқарып отырған басшыларымыз да осы театрға келгеннен бері осы театрды қалай көркейтсем, қалай гүлдендірсем деген жаңағы жоспарыменен біздің енді мәдениет қайраткері Талғат Есенәлиев жас та болса бас болып театрды алға қаратай жаңағы сүйреп жүрген бір үлкен азамат. Театр осы былтырғы жылы қаншама фестивальға бардық. Жаңа Бішкек қаласында өткен фестивальде Каштанка деген біздің қойылымымыз үлкен жаңағы ең үздік қойылым ретінде, режиссері ең үздік режиссер деп жаңағы марапат алды. Одан кейін Түркия қаласында Анкарада өткен 2 фестивальға қатысып үлкен жүлдемен оралды. Енді біздің театрдың жетістіктері өте көп. Өзіміздің театр ішінде фестиваль өткіздік. Соған осы бір жыл ішінде қойылған қойылымдар, жаңа ана жер ана, ана жүрегі, одан кейін құлыншақ пен бөлтірік, содан кейін Тоба Жуасбектің спектаклі. Тоба спектаклі қазіргі мысалы жемқорлыққа арналған, енді біз соны қуыршақ тілменен сол жемқорлыққа да арнап қойылды. Одан кейін жаңа балалардың дұрыс тағам қолдану ретіндегі қойылым болды, дәрумендер деген. Осы жаңағы қойылымдардың бәрін жаңағы Ресейден келген, Бішкектен келген, өзіміздің Астанадан келген жюрилер жаңағы балаларға да үлкендерге де зор жаңағы әсер қалдыратын қойылымдар деп жақсы бағаларын беріп кетті. Енді театрдың жас буындары да бізде өте тамаша. Мен енді аға буын әртісімін, жаңағы өзімнің жаңағы зейнеткерлік пенсияма шықсамдағы осы театрда әлі де қызметімді жасап жатырмын. Жаңағы өзіміздің театрымызды басқарып отырған Талғат Қамқабаевич айтады: ойбай апайлар, сіздер керексіздер бізге. Сіздер болмасаңыздар бұл балаларды бастайтын жаңағы көш бастап жүретін нар түйелер сияқты сіздер де бұл театрға керексіздер. Сондықтан қызметтеріңізді жасап, осы балаларды бағыттап, жаңағы қолдап алып жүріңіздер, үйретіңіздер бұл балаларды. Жүріп тұруына дейін үйретеміз балаларды, мысалы. Орта буындарымыз бар, жас буындарымыз бар. Солардың бәрін енді Құдайға шүкір үйретіп, жаңағы сахнада жүріп тұруында, сахнада рөлді қалай сомдауында, қуыршақты қолына қалай алып, ол қуыршақты қалай жүргізуінде Құдайға шүкір үйретіп жатырмыз. Жаңағы өзіміздің балалар енді жақсы
жақсы, өте сондай алғыр. Қазіргі балалар өздерінде талапты жақсы қояды. Келген әртістеріміз енді сен тұр, мен атайын деген әртістер бәрі. Расымен де айтып отырсыз, қуыршақ тілімен қоғамдағы сондай бір өзекті мәселелерді де көрсете біліп, баланың да тәрбиелей алатын сондай бір жаңағы еңбегі зор деп қуыршақ театрының расымен де солай халық бағасын беріп жатқан болар, зор ілтипатын білдіріп жатқан болар. Өзіңіз де жаңа театр туралы жақсы айтып отырсыз, театрдың жас буындары туралы айтып отырсыз. Расымен де осы театрға жан тәнімен берілген, жан кешті қызметкер екеніңізді көрсетіп отырсыз әңгімелеріңізбен. Өзіңізге толығырақ тоқтала отырайық. Жалпы өзіңіздің осындай өнер саласы дейік, өнер саласында жүргеніңізге қанша уақыт болды? Неше жасыңыздан бастап сондай бір бел буып, қызып, кірісіп кеттіңіз? Мен енді өзім осы Алматыға ең бір шет келгенімде, мен қуыршақ театрының әртісі болам деп келген жоқпын. Мен әнші болам деп келдім. Ол кезде домбырамен ән айтатынмын. Жаңағы Ғарифолла Құрманғалиевтің классына өзім құжатымды бәрін тапсырып, сол жерде жаңағы әнші болам деп тапсырғаннан кейін, бірақ енді өтпей қалды ғой жерге. Бір санаулы бір 5-ақ бала алды, жиналған бала өте көп болдық, қыз балаларымыз бәріміз. Содан экзамен жаңағы жүріп жатқан кезде әлі есімде жаңағы емтихандарды қабылдап отырған мамандардың ортасында бір келіншек отырды. Әлі есімде керемет әдемі болып отырды. Сол кісі біткеннен кейін жаңа өтпей қалған балаларға келді. Ал қыз жігіттер, мен сіздерді осылай бізде қуыршақ театры деген бар. Соған келіп қызмет жасайсыңдар ма? Мен шақырам сіздерді сол жерге деді. Соны бірінші естіп тұрмыз, енді қуыршақ театрын бала кезімізде ауылға келген, көргенбіз. Бірақ енді театрға дегенде жүрегім лүп-лүп етіп, ойбай, мен театрға барып қалай істеймін? Мен әлі ештеңе оқыған жоқпын, бітірген жоқпын, қалай деп. Дегенмен де бардық театрға. Барып жаңағы кісі бізбен сөйлесті. Ол сол кездегі театрдың режиссері екен, Ешмұратова Құралай Қалекетқызы. Содан айтты, енді сендер келесі күні театрдың жаңа аға буын әртістеріне, театрдың бас режиссеріне енді жаңағы өздерің білетіндеріңді, қандай өнерлерің бар көрсетесіңдер, соған келіңдер, сағат 11-ге деді. Жарайды, енді Алматыға бірінші рет келгеніміз, адасып кетеміз. Қалай жүрсек те, былай жүрсек те адасып кетеміз. Сөйтіп адасып келесі күні адасып сағат 3-те тауып бардым театрды. Жаңағы өздері уже сұрыптап біраз адамдарды алыпты, барсам жаңағы режиссер орыс кісісі болды, Потарука Павел Ильич. Келді дағы, сіз кімге келдіңіз? Мен осылай мені шақырып еді, бірақ адасып кетіп, қазір келіп тұрмын дедім. Ол кісінің бір айтатын сөзі, ох, чилдоны деді маған. Адастың ба, жарайды, енді сені де тыңдайық деп, жаңағы ол кісінің бір енді ұлағатты өзінің жаңағы балаларға деген көзқарасы ерекше, жастарға деген көзқарасы ерекше болған болу керек. Жаңағы кісілерді қайтадан жинап, жалғыз мені тыңдап, жаңағы жерде. Сол театрға мен 1975 жылы жаңа шілде айында мен әртіс ретінде қабылдандым. Енді ол кезде жаңағы көмекші әртіс ретінде біздерді қабылдап алды. 65 рубль осыны сіздерге төлейміз деді. Ол бізге үлкен ақша, енді бірінші рет жұмысқа кіріп тұрған. Сол жерде сөйтіп енді қызмет жасап жүрдім. 75 жылы кірсеңіз, қазір сонда 40 жылдан асып кеткен ғой. 43 жыл. 43 жыл болған. Иә, содан жаңағы енді өзім ойладым, енді сол кездегі режиссерларды айтты, оқу керек. Енді әртіс болғаннан кейін тек жаңағы осылай ғана әртіс болмайды, бәрін оқып білулерің керек. Өнер болғанмен білім де болу керек. Білім де керек деп сөйдеді. Содан енді ол кезде бізде Алматыда жаңа қуыршақ бөлімі жоқ, жаңа ұлттық академияда. Мен сол Ташкентке барып, Өзбекстанның сол жердің жаңа Островский атындағы өнер институтына сырттай оқуға түстім. Соны сырттай оқып, 5 жыл сол жерде табан тіреп оқып жүріп, соны жоғарғы білімімді алып, театрда да қызметімді жасай жүріп, содан бері 43 жыл сол театрдың ыстығына күйіп, соғына тоңып, жақсылығына қуанып, мінекей қызметімді жасап жүрмін. Жақсы. Қазір енді 43 жыл болды деп ойлап айтып отырсыз. Уақытты сәл кері шегерсек, артыңызға бір бұрылып қарасаңыз, сізге тағы бір таңдау мүмкіндігі берілсе, қайтадан осы саланы таңдар ма едіңіз өзіңіз? Мен енді әрине айтам, қайтадан маған сол 19 жасыма келсем, мен қайтадан осы қуыршақ театрын таңдар едім.
Өйткені бұл қуыршақ театр деген әртіске бір сондай кең, мол мүмкіндік береді. Біздің қуыршақ театрында әртістер тек қана жаңағы шымылдықтың артында тұрып қана өнерін көрсетпейді. Біз халықтың алдына да шығамыз. Біз билейміз, біз ән айтамыз. Біз жаңағы поэзия керек па, поэзияны айтамыз. Қуыршақ тілінде сөйлетіп, қуыршақ тілінде жаңағы балаларды күлдіріп, үлкендерді жылатып, сондықтан бұл қуыршақ театрының жаңағы бағыт бағдары, мүмкіншілігі өте мол. Әртіс болам деген адамдарға енді өте мол. Мысалы, жастар келеді, сол жастардың өзі де келген кезде жаңағы қуыршақ театры енді барар жері болмағаннан кейін көбі келіп қалады дағы. Мысалы, драм театрға өтпей қалады кейбіреулері, жаңа балалар театрына, жасөспірімдер театрына тағы да өтілмей қалады, сосын біздің қуыршақ театрына келеді ғой көбі. Соны енді қалып қойғаны, мысалы, тұрақталып қалады. Өйткені олар сол жаңа драманы бітірсе де қуыршақты сүйіп қалады. Мына жаңағы айтып отырмыз ғой, Алиманды сомдап жаңағы үздік дебют марапатын алды деген қызымыз бізге келді. Бір ай жаңағы айлықсыз жұмыс істеді. Сонда мен соғысқа айтам, қызым-ау, сен осы театрда қал. Сен драм театрына барсаң, көптен бір болып жүресің. Мына жерде сенің мүмкіндігің өте мол болады деп. Қазір айтады, апай, қалай сіз дұрыс айттыңыз сол кезде дейді ғой. Шынында да қуыршақ театры өте бір ерекше бір жаңағы жан-жақты театр екен. Мен бұл жерге келіп биледім де, ән айттым да, сахнада жаңағы қуыршақпен де ойнаймын, қуыршақсыз да ойнаймын. Бір керемет театр екен. Иә, күлдірдім де, жылаттым да жаңағы деп өзі жаңағы алғысын айтып отырады. Сондықтан мен ойлаймын, қазір қайтадан таңдау туылса, мен тек қана қуыршақ театр дер едім. Жақсы, рахмет. Бұл да бір өзінің сүйіп, өзінің атқарып жүрген қызметін, өзінің атқарып жүрген мамандығын сондай бір сүйіп, жақсы көру деп ойлаймын, иә, расымен. Әрине. Өзіңіз бала тәрбиеледіңіз? Әрине, мен 2 ұлым бар, 2 келінім бар, Құдайға шүкір. Олар аналарының осындай қуыршақ театрында қуыршақ болып көрерменге көрініп, сондай бір жұмыс атқаруына балаларыңыз қалай қабылдады? Балаларым мен осы театрдың қабырғасында өсті, шынына келсем. Олар әрбір спектакльді жатқа білетін. Жаңағы кейде артистер енді сахнада сөзін ұмытып қалса, не болмаса бір енді келеңсіз бір жағдайлар болып қалса, сонда әсіресе кішкене балам жүгіріп келіп, жаңа мама, ана жерінде ана артист дұрыс айтқан жоқ, ана жерінде сөзін басқаша айтты деп, жаңағы сөздің бәрін жаттап алады дағы, соның бәрін айтып отыратын. Соның кішкентай кезінде енді гастрольдерге алып жүретіміз, жаңа балаларымыз енді тастайтын жеріміз жоқ ол кезде. Сонда кейде болады артист айтады да, маған көмекші болып шықсынсы сахнаға деп. Сонда мен бірге жаңағы әртіс сияқты шығып, жаңағы кішкентай басын иіп, өзінше сол сахнаға шыққанда мәз болып жүріп, осы театрдың қабырғасында өсті. Сондықтан менің балаларым бұл қуыршақ театрын үлкен пір тұтады олар. Өте сыйлайды. Келгенде жаңағы әрбір басшыға дейін таниды олар келгенде. Әрбір жаңа артисті таниды. Осы күнге дейін мысалы балаларым театрға барып тұрады, артистермен танысып көріп тұрады. Өздерінің жаңағы қойылымдарда жаңағы қатысқан жерлерін айтып тұрады. Сондықтан менің балаларым бұл театрды ерекше жақсы сүйеді. Одан кейін енді мен мысалы немерем, мысалы Айсұлу деген немерем бар, мысалы 11 жаста қазір. Ол да осы театрдың қабырғасында өсті. Оны бәрі біздің артистер айтатын, біздің режиссер келіп жатыр, қазір бізге жаңағы кемшіліктеріміз айтады деп. Соны спектакльден кейін жүгіріп келеді дағы, сен бұлай дұрыс ойнаған жоқсың, сен мына жерде дұрыс ойнаған жоқсың, сенің басың көрініп қалды шырманың артында болса. Соны кәдімгідей келіп немесі айтады, жоқ, мен саған айтатын жаңағы ешқандай нем жоқ, сен жақсы ойнадың деп жаңағы артистерге өзінің сол жаңа 4-5 жас кезінде сол артистерге жаңағы өзінің бір үлесін қосқандай оған мәз болады артистер. Жақсы, Айсұлу, біз сені тыңдаймыз десе, соған мәз болып кететін. Бала, жаңа енді айтып отырмыз, көрермендердің баланы қазір театрда театр актерлері қойылым қойса, бала деп кейде балалар ғой деп ойлайды. Балалар менше керісінше талғампаз болатын сияқты. Олар бәрін байқайтын сияқты ересектерге қарағанда. Сондықтан қуыршақ театры болсын, бұл жерде де әрбір жаңа қойылымға
сондай бір дайындықпен келетін боларсыздар. Әрине, балалардың сұрыптауынан өту ол өте қиын. Үлкен адам көрмей қалған кемістікті балалар жақсы көреді. Балалардың алдына шығып, оның ілтипатына бөленіп, оның кішкентай ғана жаңа қолдарын шапалақтап отырғанын көргенде төбең көкке жетіп тұрады. Олардың алдына шығып, өтірік айта алмайсың, өтірік күле алмайсың, өтірік жылай алмайсың, олар бәрін біліп отырады. Сенің өтірік жылағаныңды, күлгеніңді. Сондықтан баланың алдына шығып, жаңағы өнер көрсету ол өте қиын, өте жауапты. Біз мына әрбір қойылымды қойған кезде 1 ай, 2 ай дайындаламыз. Оның әрбір киімін, мына сөзді қалай айтамыз, мына жаңағы баланың алдына шыққанда жаңағы әртістің бет әлпетінің, әрлеудің өзін, жаңағы киген киімін, аяқ киіміне дейін біздер өте қатты қадағалап отырамыз. Өйткені біз өтірік айтсақ, не болмаса жаңағы біздің үстімізден жаңағы бір дұрыс киінбегенді көрсе, ол бала ертегіге сенбейді. Жаңа айтады, жоқ, ол өтірік жасап кетті дейді. Сондықтан ол бала келіп көріп отырған қойылымына, ертегісіне сену керек. Оны сендіре білуіміз керек. Сондықтан біз өте жауапкершілікпен қараймыз балаларға алдына шығу үшін. Дұрыс айтасыз, бала расымен де ересектерге қарағанда сол бір ерекшелігі, баланың күлкісі риясыз, ол сіздерге ересектер болса енді ұят болмасын, қол шапалақтайық дейді ғой. Ол жерде кішкентай бала болса, ол расымен де өзіне ұнаса ғана қол шапалақтап, ұнаса ғана. Жаңа айтып тұрмын ғой, Сақын аға енді өзіне ұнағаннан кейін ғой, бала қолында тұрған, бала кәмпитін мысалы қасында тұрған балаға бермейді. Соны жүгіріп келіп жаңағы бір кәмпитін беріп кетеді мысалы. Не болмаса ойнап жүрген ойыншығын әкеп беріп кетеді. Не болмаса бір машинасын әкеп беріп кетеді. Енді сол қойылым ұнаса, келесі жолы сол қойылымды көріп, сол қойылымның суретін салып, жаңағы әкеп біздерге соны табыстап сахнадан беріп кетеді. Соны көргенде жаңағы балаларды көргенде, жаңағы балалардың қуанышын көргенде ойлайсың, шіркін, мен бұл өмірде тек жай жүрмеген екен, бұл сахнаға мен жай шықпаған екенмін деп өзім жаңағы балалардың алдындағы есебім жақсы екен деген өзің бір қуанышқа бөленіп. Іштей өзіңді сондай шіркін-ай, енді әр қойылымым осындай болса екен деген арманда жүреміз. Жақсы, рахмет Гүлжамил апа. Енді жайыққа бірінші рет келіп отырған жоқпын дейсіз, жайықтың келінімін дейсіз, жақсы әңгімелеріңізді айтып отырсыз. Балалардың ықыласы, балалардың көңіл туралы айтып отырсыз. Қазір бізді қарап отырған барша көрермендерге, жайық жұртшылығына, жайықтың кішкентай балаларына бір жақсы тілегіңізді арнасаңыз, сонымен аяқтайық. Мен енді осы жайық өңіріне келгендегі жаңағы ризашылығым, келген көрермендерге айтарым үлкен рахмет. Осындай театрды сүйетіндеріне, жаңа кішкентай бүлдіршіндердің театрды сүйетініне, әрбір ата-ана өзінің кішкентай жаңағы балаларын сүйреп, жаңағы театрға келіп жатқандарына мен үлкен алғысымды айтқым келеді. Екіншіден, осы жайық өңірі жалпы қазақ елі аман болсын. Қазақ елінің шаңырағы биік болсын, аспаны әрқашанда көкпеңбек болып, көк байрағымыз желбірей берсін дегім келеді. Кішкентай көрермендер театрды сүйіп, осылай міне біздің қойылымдарға қалай келді, әрқашанда сондай театрды сүйіп, өздерін рухани дамыта берсе дегім келеді. Өздерін жаңағы әке-шешелерінің беріп жатқан тәлім тәрбиесіне қоса, осы театрға барып жүрсе, әрқашанда олар жаңағы өздерін тәлім тәрбиеге баурай береді. Сондықтан айтарым, кішкентай бүлдіршіндер, сіздерге тек қана мен денсаулық тілеймін. Үлкен жаңағы азамат болып өсе беріңіздер. Бақытты болыңыздар, бақытты балалық шақтарыңыз, балғын балалық шақтарыңыз ешқашан қайтып келмейді. Сол балғын балалық шақтарыңызда риясыз күлкіменен, әдемі жаңағы өздеріңіздің шат-шадыман, думанды отбасыларыңызда, елімізде аман есен өсіп жүре беріңіздер дегім келеді. Рахмет көп-көп. Әдемі тілегіңізге біз де қосыламыз. Осындай көрермендерді, барша театр сүйер қауымды, мейлі ол ересек болсын, мейлі ол кішкентай бөбек болсын, бәрін сондай бір өнеріңізбен қуанта беріңіз дейміз. Денсаулық тілейміз сізге. Көп-көп рахмет, уақытыңызды бөліп хабарымызға келіп
тәрбиелік, тәлімдік мәні зор әңгімеңізді айтып отырғаныңызға, амандық болса әлі де өзіңізбен жүздесеміз деп ойлаймыз. Құрметті телекөрермен, Сыр толғау бағдарламасының бүгінгі қонағы Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Алматы мемлекеттік қуыршақ театрының актрисасы Гүлжәмила Ілиясовамен болған сұхбатымыз осымен тәмам. Жұма күнгі тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын, алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Эфирде жүздескенше аман болыңыздар, сау болыңыздар.